Он наркоман. Все. Фашист, наркоман. Все, выключаем, уносим все. Ничего не будет. Наркоманы приходят, что хотят, то и говорят. Хайдак наркоман он был. Наркоман. Полиция шақыршы, полиция. Нормальный, ненормальный? А что? Біз сізден атыңызды сұрадық қой. Бір мәрте қазақша өлең қойыңыз дедік. Біз сізге айттық. Қазақша өлең қойыңызшы дедік. Сіз атыңызды сұрадық. Фашисты, машисты деп айтып тұрсыз. Кет, уходи. Уходи. И записывай, вы фашисты и националисты. Аты жөніңізді айтпайсыз ба? Сейчас, подождите, мы охрану вызовем, он с вами поговорит. А давай поговорим. Угрожать мне не надо. Давай деп жатырмын ғой. Сөйлесейік деп жатырмын ғой. Идите отсюда, идите. Не надо всякие националистические, фашистские. Какие националисты? Сіз аты жөнін сұрап отырсыз. Аты жөнін сұрап отырсыз ғой. Көрсеткенсің ғой националист. Қанша күн жүрміз, бір орысша, 12 орысша, өзбекше. Аузыңа қарап сөйле, шыбағансың ғой сен. Аузыңа қарап емес. Шыбағансың ғой сен. Самат керемен сен беріпсің. Здесь нет фашизма. Он говорит, почему по-русски ставите? Кто скажет, здесь в основном по-русски или по-казахски? Вот. Қазақша қойсаңшы деп отыр. Сен немене, Ресей болып берді? Мынау шыбаған мынау. За фашизм. Қашан келмесең орысша қояды. Қашан келмесең өзбекше қояды. Шақыр полиция. Шық, иди. Шақыр дейм. Выходи отсюда. Шақыр дейм. Фашист, выходи отсюда. Аяқты фашист. Вы фашист. Какой-то айтпасы. Бері қараңыз, қойды. Итерме ана телефон. Тимеңізді телефонды. Запрещают. Немнеге запрещать? Немнеге запрещать? Аға, айқайламаңыз. Айқайлама өзің. Немнеге запрещать? Қашан келмесең орысша қоясыңдар. Қашан келмесең орысша, өзбекше қоясыңдар. Қазақстаннан қоймыз десең, националист дейсің. Кімсің сен өзің? Представьте етші. Не қыласың мен кім екенін? Жоқ, оны не үшін сіздеп тұрсыз анда? Сен нацист дейсің. Сен неме Қазақстанда тұрып отырмын мен. Мен айтып жатқан жоқпын. Фашист деп отыр. Фашист деп отыр. Онда қойыңыз. Мына шыбаған мына, мына шыбаған. Жоқ, тәте. Ана өзі айтып тұр ғой, нацист. Аға, мына жерде конфликт создавать етпесеңші. Мен создавать етіп тұрған жоқпын. Создавать етіп тұрсыз ғой. Неде создавать Біз келдік та аты жөнін сұрадық. Неге мынандай деп едік сразу. Сен кет аняқа мен қазір қамайын дейсің. Давайте. Қазақстан ба, не Ресей ма бұл? Аға. Бері қарайсың. Қазақстан ба дейсің. Онке орысша қоясыңдар. Сіз жүрген постоянно конфликт создавать етіп жүрсіз. Қашан создавать етіп? Мен келіп Потому что вмешиваетесь. Тогда уходите вы тоже. Көрдің ба? Берген. Охрана. 10 күннен бері өте өзбекше орысша қойып жатыр. Қазақша қойсыңдаршы. Я не буду ставить. Ты не имеешь права не ставить. Мы пришли Я имею отдыхать. право с ней ставить. Мы пришли отдыхать. Когда фашисты приходят, я не ставлю. Ты не говори так, фашисты. Зачем ты так Фашисты оскорбляешь? пришли и сказали, мы русскую не хотим, узбекскую Не хотим. говори так. Не Да, говори. фашист, Вы она бывает, сказала, он кондуктор. тоже фашист. Нақ отырып айтасыз кеп. Ты сама так сказала. Зачем ты Нет, говоришь? они Мы сказали, пришли отдыхать. когда вы Ескеп көріңші ау, жауабы ескеп көріңші. Оскорбляете человека. Нет, так не пойдет. Почему? Вам не оскорбляете фашистов. Бәрін фашист деп отыр. Қазақша сөйлемейміз, орысша сөйлеп тұр. специально свое показываете. Вы журналист, вы кто? Не у нас есть шыбаған. Я как вижу, иди отсюда. Сеншкин, наркоман. Наркоман. Всем наркоман. Иди отсюда. Аузыңызда переговор Иди отсюда, уходи. Мынау шыбаған не? Қайдағы айтып еді, қайдағы ұят, почему ұят? Все, уходи Адам ұстап атыңызды сұрадық. Не будет по причине того, что пришли националисты, и А? они говорят, что мы должны только казахскую музыку. Ан? Тоқта. Спецспециалист.
Қазақша қой десе нацист деп тұр, көрдің ба? Все, они должны уйти. Нет, все. Он наркоман. Все. Фашист, наркоман. Все, выключаем, уносим все. Ничего не будет. Наркоманы приходят, что хотят, то и говорят. Қайдағы наркоман Всё, он ты болған наркоман. десе? Всё, Полиция выходит, шақырайықшы, всё, ничего не полиция. будет. Из-за того, что мы поставили русскую музыку, он подходит, хочу казахский не ставить. Все, не будет никакой музыки. Сами идите и спрашивайте. Здесь у нас отдыхающие, да? Как можно так говорить? Не Вы знаю, отдыхающие или- на русском, Идите на дальше, французском, подальше. Как это еще на идите? каком-то. Я охрана. Начальник охраны пришел, его Какие позовите. претензии вы к нам имеете? Я не знаю, меня вызвали здесь, какая-то Ну какой ситуация. претензии имеете вы к нам? Она нас прогоняет. Вы представьте, Вы пожалуйста. здесь Не, вы представьте, пожалуйста, да, мы здесь отдыхающие. Всё, не надо. отдыхающие, но вы да. создаете конфликтную А ситуацию. где это конфликт ситуации? Ну вот, Вы даже не разбиравшись, вы Нет, обвиняете нас в конфликте Нет, вы ситуации. представьтесь, кто вы такой? Фамилия, имя, отчество, представьтесь. Охранник. Ну, фамилия как Поляков ваша? Сергей Как? Валентинович. Поляков Сергей И что вы Валентинович. считаете? Ну что, какие претензии к нам? Ну вот, Почему? вызвали же. Кто, представьте себе, поставьте одну музыку хотя бы казах. Сколько дней находится постоянно на русском языке? Нет, Узбекский Кет, язык. Кет, уходи. Уходи. И записывай, вы фашисты и националисты. А? Кет, уходите все. А? Вы мешаете, вы нехорошие люди. Уходите. Все, ничего не будет. Плохой народ пришел. Их надо вообще в санаторий таких не брать. Все, ничего не будет. Нормальный, ненормальный? А что? Уходи, Біз сізден уходи. атыңызды сұрадық қой. Бір мәрте қазақша өлең қойыңыз деді. Біз сізге айттық. Қазақша өлең қойыңызшы деді. Сіз атыңызды сұрадық. Фашисті, машисті деп айтып тұрмыз. Фашисты. Қазақша өлеңді қос дегенде националист кетсін деп елдің бәрінде шырылдатып қойып отыр. Националист фашист деп тұр. Сіз естідіңіз ба? Какой гость, фашист, какой может быть? Записывай, Фашист не может быть гостем. Она ее иди отсюда, говорит. Вот скажите ей. Нет, завтра пойдем все вот это, все, толпой. Хотела сесть сюда. Но я сказал, иди отсюда. Сама сидит подпишет. Всех она нас послала. Он, да, вот здесь танцевал, он снял меня на видео, потому что я правду сказала, он плохой человек. Такой же, как и эти, все. Вы плохой человек. Да, вы плохой, вы такой же фашист. Нет, она вообще недостойна. Все, балаку это, вот, Жоқ, ана қыз вообще керек емес. Увольнять надо ее. Нет, директора надо уволить. Видеоға түсіріп алып бәрін сөзді. Ертең саламыз. Пошел вы. Поставьте его. Қазақ музыка салынып алды ма? Жаңа байқаған шығарсыздар, жаңағы айтысып, жаңағы не қылып қан болғаннан кейін музыканы қойды бір қазақ жігіт келіп, жаңағы келіншек ар жағында тұр. Қайтадан өзбекше қойып отыр. Түсіндіңіз ба? Қазақша қоя ма деп үміттеніп тұрса. Кейін мен байттым, балам, қазақша музыка құрып қалдым ба, қазақша қоймайсың десем, мына орыс музыка мен өзбек музыка біткеннен кейін қазақша қоямын дейді. Түсіндіңіз ба? Не болғаны сонда бұл? Бұл бәрі жерде осы, бәріне сонда установка берген. Ол айтса, бұл жігіт жаңағы осындай установкамен істеп жатыр. Қай жерде болса сол, мынау Алматы Ресертте де сол, басқа санаторийде сол, больницаларда сол, Ресейде жүргендей боласың, и Өзбекстанда жүргендей боласың. Соңыз ба, кемтіп. Врачтар бір-бірімен қазақтар орысша сөйлейді. Қазақша сөйлесең, сен оған жалға оқшап қарайды саған. Бұл критически бір нәрсе, билікке бір нәрсе айтып қалсаң, болды дереу сол моментте сен уколды өлтіріп істейді, сен басқаша қылып ауыртып істейді. Или морально-психологический давление келе кетіп сөйтіп не қылады. Түсіндіңіз ба? Нағыз концлагерь ғой, өйтіп қарасаңыз. Мен өзім орыс мектеп бітіргем, кей достарым орыс, институт орыс бітіргем, коллектив орыс, неміс, грек достар.
Немнеге одноклассник кіріп көрсеңіздер, соның достарды көресіз кім екенін. Соның өзінде намысымен өлтіріп барады қазақша. Біз қазақпыз, қазақ мемлекетті, қазақпен қазақша сөйлеу керек. Хайуанда бір-бірімен өз ана тілінде сөйлейді ғой. Кейбір кезде мен орысша мына жерде сөйлеймін, не қылып жазам, ол басқа ұлттар мынау билікте отырған манкурт сатқындар, мемлекетіміз, халқымыз сатқын тілін сатып жегендерді түсінсін деп сөйлеймін. Әйтпесе мен өзім шала қазақпын деп қарасаңыз. Сол үшін бәріміздің осындай алысуымыз керек. Мына уже жылдан жылға неғып баратыр. Құдай білетін бір күні мына жерімізді біздің кемес болып шыға ма деп қорқамын мен. Түсіндіңіз ба? 6 маусым 2024 жылғы мынау Алтын Қарғалы дейтін санаторийдің директорын күтіп отырмыз. Ол кісі жоқ, менің ойымша қашып жүр. Былтыр осындай тіл мәселесінен бойынша кіргенімде мен националист, нацист, сен қазақша деп айтқан директор. Енді кеше танцы площадкада бәріміз жүрсек, оңкей орыс, оңкей өзбек өлеңдерді айтып жатыр. Сол кездер ғой, 7-8 өлең айтты. 7-8 өлең. Мен барған екен айттым, қарындас мынау қазақша өлең бар ма? Біреуін қойсын десек, мені ты нацист, ты уходи отсюда, ты фашист. Наркоман. Наркоман деп не oldu? Қазір директор менің ойымша қашып жүрміз деп. Енді қазір сейчас подождем, күтейік тағы да бір 5-10 минут. Келмесе тағы бір айналып келеміз. Где кешен айтылды, мына кісі фашист кет деп сөйтеді, сосын мен кірістім мысалы. Әйтсе мен сөйлемейтін едім ол. Ашуым кетпеді, мына кісі айтады. Анау директор такой, директор. В прошлом году меня нацистом назвал. Только за то, что я говорю, қазақша жауап берсеңіз, Қазақстанда тұрып атыңыз ба? Қазақша біле тұрып, әкейді қисайтып, позын стройтып, не қылсыз, ты, оказывается, нацист, ты осындай фашист поносить деп шықты. Бір уақытта охрананы жіберіп қалды сізге. Кеше келді бұл сізді таниды. Тағы бір немелер жіберді, корейцер. Жоқ, мен өзімнің елімде тұрып, мен неге қазақша сөйлемеймін? Я же не в России. Мемлекеттік тіл ғой. Сол ғой күйдіріп баратқан. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Естеріңізде болса, мен пост шығарғам 9 май күні бір орыс топ жігіттер КСРО мен туыменен, Өзбекстан туымен Алматының көшелерін аралап, бір қазақ азаматы баты тоқтатып, туыларын лақтырып, сөйтіп не қылып еді ғой. Мен сонда пост шығарғам, мынау бізді жайлап дайындап жатқан сияқты, мынау Ресей мен Өзбекстан бөліп алайын деп қандайды. Қазірдің өзі бүйтіп қарасаң, біз колония сияқтымыз олардың. Соның бәрі дәлелдер келіп тұр. Мен естеріңізде болса, 2022 жылы пост шығарам, Алтын Қарғалы дейтін санаторий бар, Алматыда. Жақсы санаторий, өте немне санаторий. Ол баяғы совет өкіметтен қалған. Соның егесі Зейнулла Қақымжанов дейді. Назарбаевтың оң жағында, сол жағында жүрген адам деп не қыламын. Нақ десеңіз, ол кезде ол чиновник, министр экономика болған, экономика министр. Бұл немнені тиын-пешекке алған, түсіндіңіз ба? Қазір менің ойынша құрғанда жылына 40-50 миллион доллар табады. Одан да көп, мүмкін 100 миллион доллар табады шығар. Ол сөйтіп жүріп, өзімізге қазаққа қысым жасап жатыр, түсіндіңіз ба? 2022 жылы естеріңізде болса, мен пост шығардым. Бізді қазаққа сөйлегендерді кемсітіп, столовыйда тамақ беретін жерде бермей тамақты айланып өтіп, қазақша сөйлесең жақтырмай, орысша сөйлесең жауап береді. Сонда директоріне кіріп, соның бәрін айтып, кейін директорның фамилиясы, кім еді фамилиясы? Ташибаев. Ол енді орысша білмесе де сауатты жігіт еді. Почему я на русском говорю? Потому что вы не владеете казахским языком, да? Не владеете, да? Нет, я понимаю, но свободно изъясняться, как вы, поэтому, да, мы на русском разговариваем. А вы считаете правильным, да? Ну, это моя ошибка, и, конечно, я должен поднять свой уровень данного. Оны алып тастады да Зейнулла Қақымжанов. Посттардан ел шуылдаған екен. Орнына қазір бір қазақша сөйлейтін өзінің адамын қойған ба? Фамилиясы кім еді?
Макетаев дейтін. Сауаты жоқ. Өзі сияқты біреулерді әкен коллективтерді жинап алған. Енді санаторийін талқан шығарып жерген. Бүйтіп қарасаңыз. Не ол? Қазақша сөйлесең, жаңа 2022-23 жылы ма кірген мен. Нағып онда немене деп мен айттым, қазақша сөйлейтіндерді, қазақша сөйлей алатын қазақша нақ жауап бермейді. Нақ мына жерде қисайды. Ана жерде немене деп замечание, сен нацистің, сені привлекать ету керек, сөйту керек деп не алған. Ол күні қойшы деп не алғам. Әбден сөйтіп охранасын шақырып, бір кореец біреулер шақырып кеп, тағы басқалар шақырып кеп, дәу білеуреді, қорқтам деп ойладым. Биылда қазір мен осы жаққа келдім, Алтын Қарғалыда мына 14 күн болды жатқанымға. Жатқым. Сон ар жағында летний площадка дейтін жер бар жаңағы. Кешке қарай танцы қылады, не қылады, сон музыкасы естіледі. Мен кешке қарай айланып, бүйтіп ақырын жаңағы қыдырып жүргенде 14 күнім бар, 10-ке орысша, өзбекше. Орысша, өзбекше. Жаңағы музыка. Бәрі үндемейді. Не қылады? Кен мынау шыдай алмай кіріп, жаңағы қызы, музыка қойып атқан қызы, диджей дей ма, немене дейді өздерінің санаторийдің адамы. Келіншек екен, қазақ келіншек. Қызым, сенде мына қазақ музыка жоқ қойшы, болмаса қазақша арасына қойып тұрсаң, сен бас салды, сен кімсің? Сен жаңағы фашистсің, сен нацистсің дейді. Сен де наркомансың деп, кет мынаяқтан деп, қараптан қарап, сөйтіп не қылды. Түсіндіңіз ба? Кейін ол маған айтады, сен мен ол кісіні танымаймын да. Маған айтады, сіз журналист, блогер болсаң, сен нақ документ көрсетпейсің дейді. Мен соған қарағанда ол же дайындалып отырсыңыз ба? Ол же біледі, ФСБ, КНБ астында жүрген адамдар ғой бұлар. Түсіндіңіз ба? Сөйтіп өзі не қылып, шатақ шығады, жек көріністі қылып көрсетіп. Санаторийға алмау керек. Нақ десе, көпшілік жерге, мен қай жерге бір қалаға барсам, көшеге шықсам, адам артынан жүреді. Провоцировать етіп. Қай жерде жүрсем де. Әсіресе көпшілік жерге бармасын дейді. Ол адамдар лесіп кетеді, ол шындықты айтады. Туған туысқандарын бәрі қорқып тастаған. Жора жолдастарын бәрі қорқып тастаған аралас. Даже қайтыс болған жақсылық жаманшылық тойға бармасын деп, бұл жерде жаңағы не қылып адамдарды сөйтіп не қыламы деп, түсіндіңіз ба? Сөйтіп жаңағы өзіміздің Қазақстанда тұрып, қазақша сөйлеткен адамды қысып жатыр, өзі жаңағы егесі Зейнулла Хакимжанов дейді. Түсіндіңіз ба? Ол немене? Құрғанда мен айтқанда 50-60 миллион доллар мен ойынша түседі. Аспаннан суалдап түскен бе, тиын қалған санаторийді. Ондай болса жаңағы мемлекетке қайтарып алу керек деп ойлаймын. Қазіргі мемлекетке. 50-60 миллион біреудің қалтасы десе, қанша адамдар үйсіз жүр, күйсіз жүр, жұмыссыз, онда қанша фабрика, заводтар не қылады. Ал бұл қайдағы бір Назарбаевтың адам деп, бір чиновник деп, соның байлығын бәрін басып алып, сөйтіп жаңағы ФСБ-ның приказын ба, білмейміз ғой кім приказ. Жалпы осындай жағдай болып жатыр. Жаңа қыз деген бас салып, ол кейін білген бойынша семейдің қыз екен. Ол да жаңағы Зейнулла дейтін, ол да семейдің жет. Мынау енді қазіргі директор деген бір оны білмейміз. Әбден санаторийді жаңағы шашатқан бұлар. Оны қой деп жаңағы бізге ары жазғанда, ой, мен оны алып тастаймыз, бітеміз де бәрі жауып не қылған екен. Жаңағы ары жазыңдар деп шықты. Кейін аяқ жағында мына кеше звондайды жаңағы кісілер. Оны алып тастаған жоқ, сен предупреждение берді, мен бірінші мәртеден алып тастаймын дейді. Алдында қазақ қыз деген официант бар сол жерде. Қазақи. Қазақша сөйлеп, қазақша не қылып, оны предупреждение еш нәрсесіз алып тастап жұмыстар. Түсіндіңіз ба? Қалай коллектив тазалап жатқан. Өзі ойлаңыздаршы осы. Мен жаңағы столовыйда азандап отыр едім, қалай қасымда басқа ұлттар айтпай-ақ қойайын. Сонда мен айтқан мына кісілерді, қазақтарды жамандап, ашық не қылып кетті. Вы казахов не считайте, не сравнивайте, не считайте, что все казахи такие, как Назарбаев. Это, так сказать, люди, ставленники Кремля. Он ставленник Кремля, Назарбаев. Путин самое дно он назначает.
деп не қылдым. Путинді енді айтқан жоқпын, бірақ енді не сұрайды. Сол күні жаңағы процедураға бардық, ванныйда процедураға су толтырып қояды, жылы кіріңіз, отырды. Кіріп ішіне аяғын басса кипяток дайындап қойған. Шығамай қалсам, соны күйіп өледі адам ішінде. Ішінен қалай шыққанын білмеймін, жаңағы нақ өйтесіңдер, ұят емес, нақ істемейсіңдер, үндемейді байқұсылар. Мұздай су қосты да үстіне, мына жылы суды ыстық су деп тұр анау, старшийін шақырып алып, түсіндіңіз ба? Енді бұл медсестра байқұстар 70-90 мың теңге алады екен. Бір жаңағы 3-4 адам істейді екен. Олар қорқа деген жұмыстан алып тастайды, түсіндіңіз ба? Сөйтіп қандай приказ берсе, соны істейді. Оларды да түсінемін мен. Бір жерде бір медсестра 3 адамның орнына істеп жүр, шыр, не қылады? Олар 70-90 мың. Өзі 40-50 мыңдал осындай жаңағы доход келіп тұрғанда, өзіміздің қарапайым жаңағы халқымыздың жаңағы осылай қысымыз айлығы да жоқ. Осындай жаңағы әрекет мен сияқты адамдарды әбден итін шығарады деуге болады. Түсіндіңіз ба? Күніге мемлекеттен. Сол адам басына инвалидтер барады, немелер бар. Олар бізге жаңа шет беріп жатқан жоқ мемлекеттер. Осындай Зейнолла Кәкімжановтың қалтасын толтыру үшін ол ар жағында бөлісеме, ФСБ-мен бөлісеме, кіммен бөліспеме білмейміз. Сонда біз үшін береді. Түсіндіңіз ба? Ол ақшаны. Ол ақшаның тамағын өзі қаяқ кетіп жатқан не қылып жатқан жоқ. Мен жерде мен айтпай қойын жағы немене қылған. Күніне 25 мыңнан бастап өкімет төлейді әр адамға. Инвалид болсын, басқаларға болсын, не қылсын деп. Сөйтіп мыналарды айтса бір күн, бір аптаның ішінде банкрот болып шығады. Сөйтіп соның өзінде міндет қылып, сендер не қылып жатсыңдар, бүйтесіңдер деп, өзің қазағыңды қысып жасап жатыр. Айтпаса бүйтіп көріп жүрміз, қасындағы орыс кемпірлер, жаман шалдар өте көп. Солардың асты үстіне түседі. Ол кім жүрген? Сол медсестралар бақсы исполнительді ғой өңкей. Жақсы номерлерді беріп қояды. Күшті катезерді беріп қояды. Оның бәрін айтуға да ұялам, шыны керек. Бірақ шыдамай осындай болған жаңағы көрдіңіз ғой жаңағы қалай не қылып жатқан. Мені жаңағы мынау директордың өзі қазіргі директор 2023 жылы мені жаңағы сен нацистсің деп не қылған. Сөйтіп жаңағы мен YouTube каналда кэнбэн боттар тебя надо посадить за межнациональный немене деп сондайлардың бәрін сөйтіп қорқытып через YouTube канал не қылғанда болды сөйтіп жатыр. Межнациональный рост жасап жатсың сен, бүйтесің. Сен айналып кетейін мен мемлекет тілінде сөйлеп, қазақ адам қазақша сөйлейтін мемлекет тіліне нау жауап бермейді. Қисайды, ол өзің мен заңды жағы немді требование істемейді деп айтқанымсы сен мен нацист деп жатсың ба? Деп, вообще қазақтар әбден жоқ қылып бастасамақ сол бұлар. Түсіндіңіз ба? Тегін алып жатыр ана санаторийді бүйтіп қарасаң киім кешегіңге. Қанша миллион ақша тауып жатыр. Түсіндіңіз ба? Сөйтіп біреуін айтқан істеп, сөйтіп істеп жатыр. Аяқ жағында көресіз жаңағы бізден қашып жүрген сияқты назында жаңағы 9 жоқ, 10 жоқ, 11 жоқ. Директор деген баяғыда санаторийді совет өкіметінде столовыйға кіреді, басқа жерге больной кіріп, жағдайларын қалай, қай жерде кемшілігі бар, қандай пожелание бар деген әңгіме ондай жоқ та. Сөйтіп жағы келгеннен кейін сөйтіп кешігіп келіп сөйтіп өзімізге бәле салып жатыр. Көріңіз. Жоқ, для фиксации. Жоқ. Господи, Поэтому сіз. Господи, Сіз былтыр. Господи. Сіз мені былтыр нацист дедіңіз. Кім айтты нацист? Сіз ғой. Видео бар ғой. Сіз ғой. Ана видео бар ғой. орысша неге сөйлейді? Мен айтам ол ұйғыр кісі дедім. Өшірдім. Жоқ, немеге өшірдім? Ұйғыр кісі дедім. Сол ана орысша сөйлейді. Нацист деді ғой. Национальный рознь. Бәрі мына жерде 130 ел тұрады Қазақстанда. Асыз бәрі қазақша сөйлеу керек, бәрі қазақша жасау керек. Кеше болмайсың десіз ғой. Марат айтшы сен. Бауырым, сіз онда ең тұрады. Марат мені
140 болсын. Біз 137 тұрады ғой, 137. олар үйренсін қазақша, үйренсін. Енді маған не айтасыз? Жоқ, неге келе салып соны бізге, біз сізге басқа вопроспен келіп отырмыз. Жоқ, енді маған сразу угрожать етіп отыр. Келесі жыл нацист деп айтты. Нацист деп айтты. Аға, это национальная рознь. Ондай болмайды. Тоқаев, Назарбаев бәрі айтты ғой. 130 ел тұрады. қазақ тілі ол мемлекеттік тіл ғой. Сен баспай ақ қой. Былай бол. Біз ол тек батырғаны басқаны айтпаймыз. Кешегін айтайын негізінде. Кешегі, мысалы мен ана таныс площадкаға барып қалдым. Мен ойым ішінде. Бәрін сөйлеуде болды. Бәрін сол жерде болды. Мына кісіге жаңа Гүлсім деген, мысалы ол наглый қарап отырсаң. Постоянно сөйтіп не алады да. Мына кісіге сен фашистсің деп кет деп жатыр да мен соны естідім. Мен одан басқа ештеңе наркоман, нацистсің дейді. мен наркоман отырмыз бұл жерге отырмыз. Нацистсің деп сөйтіп жатыр деп сосын мен мына үлкен кісі. Сосын мен айттым, Гүлсім, үлкен кісі ғой, сен оны алып жатырсың. Маған бүйтіп бітті. Сен де жаңағыдай неменесің. Фашистсің дейді. Мен бар ғой, мен түсінбедім жаңағы. Сосын мен келдім де сразу мен онымен ұрысқам да жоқ, ештеңе жоқ. Мына администрация қыз бар қазір келген. Сол қызға айттым, Назерке ме, кім мен білмеймін. Соған айттым, мынау Гүлсім сөйтіп жатыр ана жерде, шатақ шығарып жатыр деймін ғой. Сөйтіп едім, ой неменеге болып қалды деді. Шықты да ар жағында сыртта бір бала отыр екен. Мен айттым, танысını бүйтіп тастап бітті өлді. Бәрін кетіңдер деді. Ана жерде тұрып жаңа бәрін кетіңдер деді. Мен айтамын, сен кетпейтін сен кімсің деймін. Кімсің? Мысалы осы жердің директорысың ба, жоқ басқасың ба. Біз мысалы мен өзім инвалидпін. Мысалы мына кісілер кейбіреулер пенсионер, кейбіреу инвалид. Кішкене көңіл көтерейін деп сөйтіп барып отыр ана жерге. Қарап отырсаң жаңағындай дейді. Кеттік соң мен жаңағындай етіп бардым ана қызды. Ана қыз неғып жатса оған да бой бермейді. Бірақ ана бала қойды да қойды жаңағы неменесін. Дейді ана мынау өзі кетіп қалды. Сосын бір кішкене не алған соң қайтып кетті. Сосын мен ана балаға айттым, сен өзің қоя бер деген. Кішкене болды, бейді нормально. Сосын қайтадан бастады жаңағы. Даңдың, ана жерде үлкен кісілер мысалы. Мияу болып кетті ана. Жоқ, осы немене музыка сендерге жарайды. Енді мен қызықсың. Біреу қазақша сөз, одан кейін орысша өзбекше, безопасность келді. Соның кейін жаңағы ғалым деген. Үшін охранниктер екен. Соған айтады, охрана, алып кетті мен ана. Ана деп мен айтам, сен көк сен кімсің? Жаңа ғалым айттым, сен кімсің? Сен үндемейді жаңағы. Мен мына кісіге кәдімгі шығыңыз. Мен айтам, сен кімсің мына кісіге шық дейді. Мысалы үлкен кісі. Өзің үлкен болсаң, мысалы ана шық деп айтамын. Ана жерде инвалид, мысалы жаңа алдың кішкене жауы еді. Неменемен келген. Соған ана немене жауының асы. Жоқ, мына жерден шық. Кет деп сөйтіп. Сәтсен несіне алған сондай. Нағылый, қарап отырсаң. Мен мысалы жаңа мына кісінің жаңа фашист. Маған да фашист деп сөйтіп жатыр. Наркоман, фашист. Бір сүйеуі бар. Сөйтіп Кто-то ее бүйтіп айтып Культурный жатыр. сектор, понимаете? Қазақша қойыңызшы, билік. Анау, Ақмаржан туда-сюда. Мен тез билек, бәрі жылын кісі келеді, суық қой. Қойыңызшы десе, қоймай. Өзім білем не қоятынын. Одан кейін орысша, өзбекше. Орысша, өзбекше. Біз қай жерде тұрып Енді біз Өзбекстанға баршы өзің. Россияға баршы. По-другому. Мынандай санаторий біз көрген жоқпыз. Бірінші кіргеннен грубость естігеніміз. Апай тыңдадым мен болды. Мен бітірейін, әңгімен сөз сөйлемеймін. Столовыйыңызда ол бардак. Бірін берсе, бірін бермейді. Медсестраларыңызға барсаң, бәрі айғайлайды, бәрі грубиян. Жап аузыңды дедім ғой дейді медсестраларыңыз. Үстінде қай кабинет болсын бәрін айтып береді. Айлығым 90 мың не? Я виновата, что ли? Мені келді. Жоқ, жұпар емес. Ол кісі байқұс вежливый жұпар. Бірақ қиналады. Жалғыз өзі ғой. Жалғыз өзі, екі адам өрді жұмыс істеуге. Жазып отыр. Екі процедура бар. Екі процедура үшін жалғыз өзі істейді 90 мыңға. Сен амал жоқтан істеп жатыр. Нақты десең, сіз ертең жұмыстан шығарып жібереді деп қорқады. А басқалар 90 мың деген айлық не ол? Сендер бұрға байсыздар ғой? Басқаларға жаңа құтмасы секторды, пожалуйста, прямо сейчас выгоняйте с работы. По отрицательному мотиву. Бәріңіз не жазып бердіңіздер маған?
Ештеңе жазбаймыз. Жоқ, Біз жоқ. сразу Кәкімжановқа шығамыз қазір. Жаңағы увольнениеға официально қарыз керек. Жоқ. Нет, все же жалуются. Бір минутта болады. Все знают. Бір минут. Сіз заң бойынша голословный устный немеде арызға жатыр. Заң бойынша. Обращение. Устный обращение. Сіз юристіңіз бар болса сұраңыз. Считается. Айтады. Устный. Бұл коллективный кеп айтып отырмыз берді. 20 шақты адам. Нет, мы же приехали отдыхать. Без демалуға келдік. Бұл не первый случай. Все жалуются, на питание жалуемся. Хлеб то плесенью пахнет, то они старый хлеб. Свежий никогда не бывает. Бар старый. Салат салады ғой. Міне мынандай объем. Мына мысықта тоймайды. Салаттың объемын үлкендігі. Жақсы, обедте келемін мен көремін. Енді айтып қоясыз, жақсы мен барамын. Қазір келемін. Айтпайын ғой, сізде қызықсыз, мен кішкентай бала. Сіз Ғалияны не үшін алып тастадыңыз? Қазақша жалғыз официанттың ішіндегі старший қазақша сөйлейтін еді. Жақсы алып, не үшін алып тастадыңыз? Не үшін бастады? Мен сізге сұрап отырмын ғой, не үшін бастырып тұр? 10 мелодия Бері қараңыз, жаңадан бері айтып аға отырмыз кеп ғой. айтқан қазақша Қараңыз, бері қараңыз, 7-8 өлең айтылды кеше. Біреусі қазақша жоқ, өзбекше, өзбек емессің ба сен? Жоқ. Орысша, өзбекше, орысша 7 өлең, 8 өлең айтылған екен. Кеше де біз алды күні 14 күн жүрміз сол жерде. Былай бері, кешке қарай. Өзі 2 жеті болды. Жоқ, беріп тұрмаңызшы. Кейін қасына бардым, қарындас, жаңа қазақша өлең жоқ па? Біреуін қойсайшы. Бас салды. Ты кто такой? Нацист дейді. Вот как былтыр сіз маған нацист дедіңіз ғой? Точно той. Мына видео бар сен. Видео бар, ертең қарабет боласың ба? Шығарған екен. Сен нацистсің деді. Жоқ, бері қараңыз. Аяғына шын айтайын. Кейін наркомансың деді. Сіңдің ба? Наркомансың деді. Хорошо, это Фашист. мы подпишем, хорошо? Ағаға, Нұрекеңе керек деп тұрсың. Біз қол қойып береміз бәрін. Қол қоятын адамдар бәрін қол қойып Сонымен Аты жөніңізді, фамилияңызды беріңізші, сол заявление. Заявление или как написано? Аты жөніңіз кім сіздің айтпақшы? Нұрлан деді ғой. Аштар Нұрлан. Кім? Нұрлан. Фамилия? Макетаев. Мен сенімен сөйлеспеймін дейді. Мен сәтсім ескеттім. Жаңа осы кеше сөйтіп тұр, ал бүгін тағы мен сендермен сөйлеспеймін. Оның бір мысалы ұстап тұрған Тоқаев па, біреуі бар ма деп ойлаймын мен сосын. Жоқ, шыны керек. Ағымда бір столовыйға баратынбыз, балам екеумізге келді, я вас прославлю, здесь вы больше ноги вашей не будете. Его кричит кто? Директор. А кім еді? Мен жас көрінсі. Bir момент, сіздер мына жер территорияны біз бір көрмедік, 2 жетті. Қарағаныңызды, жүргеніңізді көрмедік қой. Енді қазір біз айтып алайық, қайдан іздедіңіз, тауып аламыз сізді. 2 жетті, мен өзім осы жерге күліп айттым қыздарға. Мен, наверное, устроюсь администратором суда деді. Өткіл бесеткаларын бәрін столын жуғызып шықтым, жуғып жүрген балаларға. Столдың үстінің кірін көрсеңіз, мына беседкалар қандай бар, бекіп тұрған. Бәрі грязно. Оны мен айтқам жуылды. Территория жиналмайды. Енді комната біз анандай неде тұрамыз. Мен ана кроватты жылжыттым, у меня мужа аллергия. Ана бұрышты көрсеңіз, ана плинтустан бастап ана кроваттың асты жылжымайды. Все грязно, пыльно. Кеше мен ана кімге Павелдің әйелін айттым. Пожалуйста, жинашын ана, жылжытшы кроватты. Артын көрсеңіз, это годами не убранный. Вы проверьте, қолыңызға мына салфетканы алып барып, бір күні бүйтіп тексеріңізші. Везде грязь, холодильники не моются, комнаты все, запахи страшно. Енді жатқан кезде мына жастық бар ғой, мына стенкада, бәрі обои тұр ғой, бастың кірі ана жерде. Ана жатуға ерініп, мен кроватты жылжытам. Ана қызға жуғыздым. Ну неужели я должна 2 недели ақшамды төлеп берген жерге мен не тамағым дұрыс жүрмей, не ұйықтайтын жерім грязный. Сондайды имейте в виду, пожалуйста. Мен жаңағы есіме түсін. Номер 1016, все коттеджи. Енді звондай берсін, бізді шешіп жіберіңізші. Пожалуйста, бұл не первый мы все группы зайдут сейчас. Весь санаторий, 200 человек, все зайдут.
Жарайды, Нұрлан, сосын Не относитесь, пожалуйста. Ну да? Там что у нас? 6 минут назад только. Мен бір заметка айтуға ұмытып кеттім. Жаңа таңертең завтракқа бір инвалид коляске сидит, әйелі кормить тұрыпты. Көрдіңіз ба, қолда тамақ ішіп отырған? Вы знаете, что там микробы, грязь? Почему ее в столовой не кормили? Ее не кормили, сейчас принесли полға, А жаңағы начальник отдела тоже в курсе, он тамақ апарып көрсеттім, көрдіңіз ба жаңа ана жерде тамақ беріп жатыр. Бір адамға тамақ бермепті. Соны ана жерге холға әкеліп берді. Холда одни микробы, она больная, инвалидная, коляска сидит. Соны айтамын, столовыйда неге бермейді? Бермеген ғой? Ана жерде холда беріп тұрды тамақты. Масқара ғой. Ужас қой мынау, вот надо сфотографировать, что в холле, иди, пока она кушает. Подходи, подойди. А я... Меня не надо трогать. Я сейчас охрану вызову. Сейчас я охрану вызову. Шахыр. Сейчас, подождите. Çık dur. Трубку çekiyor. Ана жерге қоя салыңыз. Аты жөніңізді айтпайсыз ба? Сейчас, подождите, мы охрану вызовем, он с вами поговорит. А давай поговорим. Угрожать мне не надо. Давай деп жатырмын ғой. Сөйлесейік деп Идите жатырмын ғой. отсюда, идите. Не надо всякие шақырыңыз. националистические, фашистские. Какие националисты? Сіз аты жөніңізді сұрап Аты отырсыз. жөніңізді сұрап жатырмыз ғой. Көрсеткісің ғой жатырмыз. Қанша күн жүрміз, бір орысша, онки орысша, өзбекше. Аузыңа қарап сөйле, шыбағансың ғой сен. Аузыңа қарап емес. Шыбағансың ғой сен. Тамақ беремей сен беріп тұрсың. Здесь нет фашизма. Он говорит, почему по-русски ставите? Кто скажет, здесь в основном по-русски или по-казахски? Вот. Қазақша қойсаңшы деп от. Сен неме, Ресей болып берді? Мынау шыбаған мынау. За фашизм. Қашан келмесең орысша қояды, қашан келмесең өзбекше қояды. Шақыр полиция. Шық, иди. Шақыр дейм. Выходи отсюда. Шақыр дейм. Фашист, выходи отсюда. Аяқтың фашист. Вы фашист. Он говорит, орысша қоясың. Почему нельзя? Ну и что үлкен кісі? Сыйлаем, когда он будет по-человечески говорить. Сіз аты жөніңізді сұрадық қой. Аты жөніңізді сұрадым болды, ана полиция шақырып Сейчас деп идите, выходите, я сейчас вызову. Мен саған айттым, қазақша қой дедім. Мұнда орысшадан алып кетіңізші. Керек жоқ бізге. Неменеге алып қойдың? Аты жөніңізді айтыңызшы. Біз аты жөніңізді сұрадық. Кім боласыз? Мен начальник охраны. Представьтесь. Мен білемін сіздерді. Жоқ, представьтесь. Мен сіздерді білемін. Білем ғой, мен сізді білем. Поэтому давайте Жоқ, сіз айтыңызшы. Бері қараңыз, қой это, итерме ана телефон. Кимеңізді телефонды. Запрещают Немнеге запрещать? Немнеге запрещать? Аға, айқайламаңыз. Айқайлама өзің. Немнеге запрещать? Қашан келмесең орысша қоясыңдар. Қашан келмесең орысша, өзбекше қоясыңдар. Қазақстаннан қоймыз десең, националист дейсің. Кімсің сен өзің? Представьтесь.
Не қыласың мен кім екенін? Бар. Жоқ, оны не үшін сіз беріп тұрсыз онда? Сен нацист дейсің. Сен неме Қазақстанда тұрып жатырмын мен. Мен айтып жатқан Мен мұны Нацист. нацист деп отыр ғой мен. Фашист деп отыр. Фашист деп отыр Давайте мен. оны қойыңыз. Мына шыбаған мына шыбаған. Жоқ, тәте. Ана өзі айтып тұр ғой, нацист. Аға, мына жерде конфликт создавать етпесеңіз. Мен создавать етіп тұрған Е, создавать етіп тұрсыз ғой. неде создавать Біз келдік та аты жөнін Аты жөнін сұрадық. сұрадық. Неге мынандай деп едік сразу. Сен ол кет нацист, аняқа мен фашист. қазір мен қамайын десең. Давайте. Ол Жоқ Қазақстан ба не Ресей ма бұл? Аға. Жоқ бері қарайсың. Қазақстан ба Ресей? Онке орысша қоясың. Сіз жүрген постоянно конфликт создавать етіп жүрсіз. Қашан создавать етіп? Мен келіп Потому что вмешиваетесь, когда уходите вы тоже. Көрдің ба? Берген. Охрана. Беркеле, охрана. Официальное свое показывайте. Вы журналист, вы кто? Не у нас есть шыбаған. Я как иди отсюда. Все наркоманы. Наркоман. Всем наркоманы. Иди отсюда. Аузыңызда переговор Иди отсюда. Уходите. Мынау шыбаған мынау. Қайдағы айтып еді? Қайдағы ұят? Почему ұят? Адам ұстап атыңызды сұрады. Не будет по причине того, что пришли националисты. И А? они говорят, что мы должны только казахскую музыку. Казахский такое Қазақша қой десе нацист деп тұр, көрдің ба? Все, они должны уйти. Нет, все. Полицию вызовите. Потому что они мешают. Все, не будет дискотеки, все. Мас мынау. Потому что я отвечаю за дискотеку. Дискотеки не будет, уходите все. Все. Вы наемный работник. Сен кімсің? Айтшы сен. Айтшы, кетсін деп мына жерде кімге айтып тұрсың сен? Кто ты такая? Айтшы маған. Кто ты Вы такая? здесь сколько дней были? Я здесь отвечаю за дискотеку. Берден қуатындай кімсіз? Жоқ, қуатындай кімсіз сіз? Не будет дискотеки, все, выключаем. Ничего не будет сегодня. Мынау кісі шыбаған мынау. Ага, қазір шыбаған. А вы это чегіп алғансыз. Он наркоман. Все. Фашист, наркоман. Все, выключаем, уносим все. Көрдің. Ничего не будет. Наркоманы приходят, что хотят, то и говорят. Қайдағы наркоман Всё, оңбаған ты десе? наркоман. Полицияны шақырыңызшы, ничего не полиция. будет. Полицияны шақырыңдаршы. Сейчас шақырамыз. Санаторий, да? Мы можем ставить любую музыку. Из-за того, что мы поставили русскую музыку, он подходит, хочу казахский не ставить. Все, не будет никакой музыки. Сами идите и спрашивайте. Вы здесь у нас отдыхающие, да? Как можно так говорить? Не Вы знаю, отдыхающие или... на русском, Идите на дальше, французском. подальше. Как это Ещё на идите? каком-то. Я охрана. Начальник охраны пришел, его Какие позовите. претензии вы к нам имеете? Я не знаю, меня вызвали здесь, конфликтная Ну какой ситуация. претензии имеете вы к нам? Она нас прогоняет. Какой слышите? Вы представьте, Вы пожалуйста. здесь, вы здесь Не, вы представьте, пожалуйста, да, мы здесь отдыхающие. Всё, не надо. отдыхающие, но вы да. создаете конфликтную А ситуацию. где Какой конфликт ситуации? Ну вот Вы даже не видите, разбиравшись, вы Нет, обвиняете нас подожди. в конфликте Нет, вы ситуации. представьтесь, кто вы такой? Фамилия, имя, отчество, представьтесь. охранник. Ну, фамилия как Поляков ваша? Сергей Как? Валентинович. Поляков Сергей И что вы Валентинович. считаете? Не Ну надо, что, не какие претензии к нам? Ну вот, Почему? Вызвали Вы же. что, Ну, все вызвали, хотите что? танцевать только под казахскую музыку? Вы просите 80-х, английский, бәрін сұрайсыздар ғой. Почему я должна ставить только казахскую? Вы же сами- Только казахский имя. Вот кто, представьте себе, поставьте одну музыку хотя бы казах. Сколько дней находится постоянно на русском языке? Нет, Узбекский язык. уходи. Уходи. И записывай, вы фашисты и националисты. А? Музыка не имеет нации. А? Вы фашисты, еще Біз музыка туралы вообще айтқан жоқпыз наркоманы ғой. пришли. Сізді аты жөніңізді сұрадық Да, қой. все, уходите. Қазақша қойыңыз. Аты жөні, былжырақ. Уходите все, ничего не будет. Представьтесь, айтсайшы фамилия. Кет бар, кет, представьте себе, сен өзің Шыбаған қазақша дұрыстап сөйлемейсің бе? Он говорит, я казах, он говорит, представьте себе, полицию вызовите. Сен қазақша сөйлесең айтпайсың ба? Аты жөнің кім? Я Анау сөйтіп мынау айтып деп, қой. кет, уходите все. А? Вы мешаете, вы нехорошие люди. Уходите. Все, ничего не будет. Плохой народ пришел.
Их надо вообще в санаторий таких не брать. Все, ничего не будет. Перегар у нее перегар стоит. Я-то чувствую спирт. Вам, наверное, привычно. Фашисту спасибо скажите. Ничего не будет. Как можно музыку не ставить? Да, я люблю русскую музыку, и французскую люблю, и английскую люблю, и испанскую, и казахскую. Успокойся, не обращай внимания. Нет, он не обращай внимания. А вы почему двое всех лишаете удовольствия? А никто не лишает. Мы у нее спросили, как ее зовут. Мы не запрещали, у нее спросили, как ее зовут. Она начала провоцировать. Спросите у нее. Подойдите, понюхайте, она выпишет. Запах. Будет эти представить с казахской музыкой. Подойдите. И что, действительно говорили, почему это самое на русском, что ли? Нет, а по-казахски поставьте одну хотя бы. Они говорят, иди отсюда, националист, что ли, говорит? Просто по желанию, да. Ну, желание мы должны. Нет, у нее запах. Шақыршы полиция, шақырыңдаршы полиция. Кетсін деп сені айдаласын болмаса. Қазақша өлең қойсын десе. Қойсын, мен оны қоймасын деп тұрмын. Жоқ, ана кетсін деп тұрған не? Кім ол? Bizim бәріміз кетсін деп тұрған кім ол? Жалғыз біреу мысалы сен. Бұтсым сен ондай ұят мысалы. Мен бар ғой. Хорошо. Все, поскольку, оказывается, знает, кто эти люди, я вам поставлю музыку. Жоқ, кетсін деп, мен түсінбеймін. Сіз кім боласыз? Мына Шыбаған ғой сіз, администраторсыз ба? Ну, фамилияңыз кім, айтыңызшы? Соттыр жұмыспын. Нормальный, ненормальный? А что? Біз сізден атыңызды сұрадық қой. Бір мәрте қазақша өлең қойыңыз деді. Біз сізге айттық. Қазақша өлең қойыңызшы деді. Сіз атыңызды сұрадық. Фашисты, машисты деп айтып тұрсыз. Фашисты. Музыка не имеет национальности. Музыка қойыңызшы. Мына ертең жұмыстан алып тастамасаңыз ба директорыңыз? Бұл қазақша өлеңді қос дегенде националист кетсін деп елін бәрі шырылдатып қойып отыр. Националист фашист деп тұр. Сіз естідіңіз ба? Какой гость, фашист, какой может быть? Фашист не может быть гостем. Аны Шыбаған мына наркотик. Инвалид пришла под крышу, она ее иди отсюда, говорит. Вот скажите ей. Нет, завтра пойдем все вот это, все, толпой. Хотела сесть сюда, она ей сказала, иди отсюда. Сама сидит под крышей, всех она нас послала. Подходи, сам муж был, давай. Да, давай. Директорлердің түрі соғып. Кім ол? Қайшы? Директорлердің бар ғой? Менде записім бар. Ертең оны. Қойыңыз, жоқ, ғанамаз. Да, подходи, сам болса болды. Қой, ұрыспандар. Ұрыспандар, өмірбайна, кішкентай өмірде не? Болды, ұрыспан. Кішкене намыс болу керек ғой, қазақта да тұрып жатсыңдар ғой. Намыс болу керек қой. Ұрыспандар. Жоқ, қалғында жоқ, мысалы кетсін деп тұр, мен түсінбеймін. А жоқ, кетсін деген дұрыс емес ол. Мен соны айтып тұрмын. Кетсін. Көрдің айтып отыр. Әдейдің келді ғой, қоя беріңіз. Давай, балғасын. Біреулер айтады да, қазақша қойыңдар, өзбекше орысша қоймаңдар. Қоймаңдар деген жоқ. Қазақша қойыңдар. Екі күннен бері, он күннен бері өте өзбекше орысша қойып жатыр. Қазақша қойыңдар деді. Я не буду ставить. Ты не имеешь права не ставить, мы пришли Я имею отдыхать. право с ней ставить. Мы пришли отдыхать. Когда фашисты приходят, я не ставлю. Ты не говори так, фашисты, зачем ты так Фашисты оскорбляешь? пришли и сказали, мы русскую не хотим, узбекскую не Не хотим. говори так. Да, фашист Вы сказал, айтқан он жоқпыз. тоже фашист.
Нақ өтірік айтасыз кеп. Ты сама так сказала. Зачем ты говоришь? Они сказали, Мы пришли отдыхать. когда вы Ескеп көріңізші ау, жалғы ескеп көріңізші. Вы оскорбляете человека. Нет, так не пойдет. Почему? Он не оскорбляет, это фашистов. Бәрін фашист деп отыр. Қазақша сөйлемейміз, орысша сөйлеп тұр. Сен кімнің арқасында? Представьте, пожалуйста, сөйлемейсің ба, рвимай баршамыз. Сен маған не істейсің? Это вы фашист. Нет, не буду ставить. Вы не хороший, я от вас не жду. Вы плохой человек, я теперь поняла. Все, не надо, вы даже меня на фильм сняли. Вы плохой человек. Oldu. YouTube'da koy koy edil өлеңдерін. Oldu. İnim koy da inim koy. Вы даже меня сняли. Даже он, да, вот здесь танцевал, он снял меня на видео, потому что я правду сказала, он плохой человек. Такой же, как и эти. Все, вы плохой человек. Да, вы плохой, вы такой же фашист. Так, короче, мы с Клоки скандалы слушать сюда не пришли. Ya. Мы пришли отдыхать. Все, пришли отдыхать. Da. Oldu. Koy. Херню ставь. Koy hadi. Ha şunu koyalım. Елін бәрін фашист деп шықты ғой мына, қазақтардың бәрін фашист. Ой, vay yaman. Нет, она вообще недостойна. Все, бала қояды, қоймайды. Жоқ, ана қыз вообще керек емес. Увольнять надо ее. Директора надо уволить. Видеоға түсіріп алып бәрін ертең саламыз. Намыстарың болу керек қой кісілер болса. Қазақша сөйлейді. O aşık babam. O. Böyle bir kopmasın koymasın.